Нигерияның солтүстігіндегі Кано қаласындағы базарлардың бірінде екі рет жойқын жарылыс болып, төрт адам қаза тапты. Жергілікті полицейлердің айтуынша, лаңкестік әрекетті екі әйел адам жасаған. Жанкештілер онымен қоймай, жарылыстан кейін оқиға орнынан қашпақ болған адамдарға оқ жаудырған. Ажал құшқандар арасында шетел азаматтары да болуы мүмкін. Себебі бұндағы базарда Ливан, Қытай және Үндістаннан келген саудагерлер де жұмыс жасайды екен. Әзірге жарақат алғандар туралы нақты мәлімет жоқ.